Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpayaq koyam, özlerin bilindir. Jemqorluq meselesi, mınau MEMS meselesin, mınau alimentik saqtandıru qorunda o jüylü türde bul jemqorluq pen küres meselesin koymasa barlıq memlekettin sayasatı qurdumğa ketedi. Mınau bağana Murat Abdulmuşevtin surağına minister jıldas, mın jerde fondtın başısı ya qımıstıq is qozğap jatırmız dedi. Biraq da on qımıstıq is qozğap jatır ma, qozğap jatqan joq pa, bir ganı dalil. Astana qalasının prokuraturası 2023 yılı tekseriş jasağan. O tekserisin nätijesinde 2500 adam zansız mertve duşi deyip ölgen adamdardı koya bergen. Ölgen adam, yani iş yüzünde ağırmağan adamlar, olar kibirleri kaytıs bulup ketkendir, kibirleri Astana qalasında turmaydı. Bırak da olar medicinal kizmet көмегін алып жүрді. Енді осы нәтижесінде бюджетке 100 миллион шығын келтірілді. Енді қылмыс іс қозғау дегенде министр Жолдас не істейді? Оны тек қана тәртіптік жауапкершілікке тартады. Қайда қылмыстық іс? Міне сіз айтып отқан қылмыстық істеріңіз қайықты. Осы жерде қылмыстық іс қозғау керек. Мемлекеттік қаржысын жымқырды. Ал егер статистика келетін болса, Солтүстік Қазақстан облысында 847 миллионға несі зардап келтірді бюджетке. Ал жалпы жылға есептесек 20-шы жылы 19-шы жылы 291 миллион теңгеге, 20-шы жылы 240 миллион теңгеге, 22-шы жылы 403 миллион теңгеге мынау осы айтқанда мертвые души, двойная оплата, накрутка арқылы мына бюджетке үлкен шығын келтіріп отыр. Sizlerden kılmıstık istek kaydan kaşan kütemiz? Mına toluğu men bütçetin aşasın sıpırıp alğanan kiyin kılmıstık is kozğaysızdır mı? Kaşan. Ekinci, mına ne bul jerde ministerdin tikey katısı bar, jäne fondtın katısı bar. Fondtın katısı bolmasa onda kılmıstık is kozğau kerek. Bul jerde kur sözdün kajet jok. Ol bir. Ekinciden, 2023 yılı densauq saqtau qorğau salasına 2 milyon 2,5 trilyon tenge bölüngen. Buğan minister öz esep berip bütçetke deputattardın alında esep berdi. Bıraq da ökünşke oray 1 trilyon tengenin qayda ketkenin osı uaqqa deyin minister esep bergen jok. Qayda ketti 1 trilyon? Qaltağa ketti mi? Kimge ketti? Міне соның жанағы несін қайда кеткен несін біз әлде біле алмай жүрміз. Сондықтан да біріншіден біз жемқорлықтан бастауымыз керекпіз. Кім біледі? Жемқор осы жерде отырған шығар. Енді жаңа бір қатар мәселелерді айтып жатырмыз. Заңнамаға өзгеріс керек, бюджетті жоспарлауда өзгерістер керек деген мәселелер айтылды, бірақ бұның барлығы уақытты талап ететін, айларды, жылдарды талап ететін мәселелер. Ал Қазақстандағы биліктің қайнар көзі болып табылатын халықтың нақты қазір шешуді талап ететін бір қатар мәселелері бар. Өйткені кез келген салада біз шешімді Астананың сол жағында, сол жағалауында қабылдағанмен онымен өмір сүретін халық екенін ұмытпауымыз керек. Енді жаңа тар бейінді мамандар туралы айтылды. Осы мәмс мәселесі көтеріледі дегенде маған келіп түскен сауалдардың, арыз шағымдардың 90% осы тар бейінді мамандарға қатысты. Терапевтті күтеміз 2 апта, одан кейін тар бейінді маманды апталап айлап күтеміз, қайтадан терапевтке айналып келеміз деген мәселе бар. Тар бейінді мамандардың ішінде жетіспейтіндер невропатолог, ревматолог деген мамандар жиі айтады халық. Енді білеміз, науқас болған, сырқатқа шалдыққан адамның бірінші жауы уақыт. Сондықтан халықтың талабы мынандай. Терапевтке қайта айналып келіп жүре бермей. Бір мәрте келдік, тар бейінді маманға жолдандық, ары қарай анализін өзгесін тапсырып емделе берсек, уақыт жоғалтпасақ деген талабы бар. Бұны қалай реттеуге болатынын айтсаңыз және ауруханалардағы тар бейінді мамандардың жетіспеушілігін қалай жою керек, осыған қатысты жоспарды айтсаң және жеке клиникаларға баруға мәжбүр болады азаматтар емделуге. Бірақ ол жақтағы бағаларды естіген кезде адамдар ауруын ұмытып қалатын жағдайға жетеді. Сол жеке клиникалардағы баға саясатын реттеу мүмкіндігі бар ма? Бұл енді біздің еліміздің, халқымыздың талап арызы, болашағы денсаулығы ғой. Бізде одан асқан ешқандай жоспар, мақсат болмау керек деп санаймын. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға, Нартай Аралбайұлы. Бірінші, көп бейінді мамандар жөнінде. Министрлік өзінің құзыреті бойынша барлық медициналық көмекті қалай ұйымдастыру керек? Стандарттарын, ережелерін бекітіп, соны жергілікті органдар арқылы енгізуде барлық медициналық ұйымдарда. Ол жерлерде ол бұйрықта жазулы тұр. Әрбір
учаскелік дәрігерге бүкіл біздің халқымыз саны бойынша тіркелген. Мысалы, бір учаскелік дәрігердің 1700 өзінің тіркеген азаматы бар. Бірінші учаскелік дәрігерге келу керек, өйткені ол қарап отырған сол адамдардың денсаулығына жауап беретін болғандықтан, сол дәрігер өзінің қай азамат ауырып отырғанын білу керек. 9 бағыт бар деп айтып кеттім. Бармай тез басқа мамандарға бару жолдары да бекітілген. Учаскелік дәрігер ол азаматтың аурудың, пациенттің ауырып тұрған, қандай ауырып тұрғанын көріп, сол жерде барлық анализдерін әзірлеп, диагностикасын өткізіп барып, көп бейінді маманға жіберу керек. Стандартта солай жазылған. Бана сіздер айтып отырған, анда-мында жіберет деген, сол жердегі мамандардың жұмысты дұрыс орын ұйымдастырмағанының салдарынан. Әрбір беріліп жазылып отырған министрліктің бұйрықтары жер-жерде орындалмайды. Дұрыстап халыққа медициналық көмекті жасалмайды. Соның зардабынан осындай халықтың наразылығы болып отырған. Енді реаниматолог, невропатолог жөнінде, мамандар жөнінде. Жыл сайын 3000-нан астам 4000-ға жуық дәрігерлер жетіспейді. Жыл сайын медициналық университеттерден 7000 маман бітіріп, 3000 маманнан астам елге жібереміз. Ал мен дәрігерлеріңіз дайындадық, орналастырыңыздар деп. Сол мамандарды жерге сіңіп кетуі, оларға жағдай жасау, олар әкімшіліктердің міндеті. Осы былтырғы жағдайға қарасам, 3000-нан астам дәрігер барған, соның 600-іне ғана жәрдемақымен көмектескен. 300-іне ғана үйдің мәселесі шешілген. Дәрігерлердің мәселесі жергілікті жерде шешілмесе, оларды ұстап қалу қиын болады. Енді келесі жылдан бастап былай істейін деп отырмыз. Біздің республикалық бюджеттен резидентураға 2500 грант беріледі. Жергілікті органдар бар, әкімшіліктерден, медициналық ұйымдар резиденттерді оқытады, солардан 800-дей грант бар. Сол гранттардың барлығын мен әкімшіліктерге берейін деп отырмын. Сіздер өздеріңіз керекті мамандарыңыз дайындап алыңыз деп. Мысалы, менің есебім бойынша, былтырғы берілген заявкалар бойынша 270 кардиолог керек дейді. Биылдың өзінде 350 кардиолог шығып елге кетті. Ал келесі жылы тағы 200 жетіспейді дейді. Неге барған мамандар елде қалмайды, немесе жеке клиникаларға кетіп қалады? Сондықтан бұл сұрақ бойынша солай әкімшіліктерге барлық гранттарды қолдарына беріп, сіз өздеріңіз келісім шарттарыңызбенен бекітіп алыңыздар. 5 жыл жұмыс жасайсың, мынандай көмек көрсетем, әлеуметтік деген сияқты. Бұл маманның жетіспеушілігі жөнінде солай шешілетін болады. Енді жеке клиниканың баға саясаты, енді жеке клиниканың біз ішкі жұмысына кірісе алмаймыз. Ол заңменен қылмыс болады. Бір мемлекеттік орган. Бірақ заң бойынша қанша қызмет қанша тұрады, соған 20%-дай қосуына болады ақылы көмекке. Енді олардың қанша қосып отырғанын мен айта алмаймын. Сондықтан да қандай да бір біз үкіметтің, мемлекеттің тарапынан тек дәрі-дәрмектердің бағасына шектеу қойғанбыз заң бойынша. Сол бойынша әрбір дәрхана ол шектеу бағадан асып кетсе, барып қандай да бір жазаға тарта аламыз. Ал қызметтердің бағасы бойынша шектеу жоқ.